Атырауда Германиядан келген бейіктігі 9 метрлік тірі шырша отырғызылды. Ол Махамбет атындағы Академиялық Қазақ драма театрының алдындағы алаңға тамыр жаймақ. Бұған қала әкімшілігі бюджетінен ешқандай қаражат бөлінбеген. Бұл демеушілердің шаһарға жасаған сыйы. Биылғы жаңа жылда бұрын қолданылған шыршалар мен әшекелер қала көркін келтірмек. Атырау қаласы тұрғындарының мейлінше көп шоғырланатын жері Исатай Махамбет алаңы, екінші 15 метрлік жасанды шырша сол жерге қойылатын болады.